Оңтүстік өңірде аптап ыстықтың беті қайтпай тұр. Ал мамандар Шымкентте әлі де бірнеше күн қатарынан күндіз 40 градустан жоғары температура сақталады дейді. Синоптиктердің болжамы көңіл көншітпейді. Себебі олардың айтуынша аптап ыстық әлі ұзақ сақталатын көрінеді. Бұл жергілікті халық үшін үйреншікті жағдай емес. Дәрігерлердің айтуынша соңғы уақытта жедел жәрдем шақыруларының саны 2000-нан асып жатыр. Медициналық көмекке жүгінушілердің көбі ұзақ уақыт күн астында жүріп қалғандар. Головные боли, головокружение. Да и дома тоже. Қазір бас ауру, бас айналу жиі орын алып жатыр. Жүрек қан тамырларымен ауыратындардың жиі қысымы көтеріліп түсіп жатыр. Жастар арасында да кездесетіндер көп. Бұл ыстық сыртта жұмыс істейтін азаматтар үшін қиынға соғып жатыр. Әсіресе азық-түлікті тасымалдаушылар, құрылысшылар және асфальт төсеуші мамандар аптаптың астында жүріп еңбек етуге мәжбүр. Десе де Шымкентте жол жөндеу жұмыстары жаз айларында қарқынды жүргізіледі. Біздер сағат 6-да жұмыс бастаймыз. Сағат 11-дерге дейін істейміз, 11-ден кіріп кетеміз, еще сағат 4-дерде шығып, кешкі сағат 8-ге дейін жұмыс істейміз. Күндің ыстығынан, содан кейін арғарай демаламыз. Басыңыздан күн өтіп кетпеу үшін дәрігерлер ыстықта аз жүруге шақырады. Әсіресе түскі уақытта кем дегенде 2 литр сұйықтық ішуді, бас киім киюді ұсынады. Күн сәулесінен ауырсынуды сезінсеңіз, бірден дәрігерге жүгіну қажет. Себебі бұл уақытта қан қысымы көтеріліп немесе төмендеу жағдайлары көп орын алады. Диана Біржанова, Давран Абдиев, Абзал Тұрабеков, Утрар телеарнасының жаңалықтар қызметі.